Мына Сүйектер жатыр ма сонда бер жағында? Екі адам. Екі адам. Естімеген елде көп. Қалай, қалай болған дейсіздер? Бағалар. Оны әрмен қарай жерлемеген, жердің бетіне қойған дейді бұл кісіні. Бала кезімізде бармаңдар дейді, қорқатын едік қой. Енді ол адам өлді дегеннен қорқады, оның қасында жерлемегеннен кейін мына қарай. Ортасында шымылдырық болып бұның. Анада сондай болды. Әне, иә, шымылдырық болып. Не істеп Ортасына қойды? Біз өліп бала қалған. күнімізде, иә, шымылдырықпен тұратын едік. Екі ортасында. Шөмекей руы тайпасы Сырым дейді. Әліш ұлы Тасқынбай 77 жаста қайтыс болады. 72 жылы ескерткіш қоюшы баласы Төкеш дейді. Онда енді ол ондай жерде ешқандай адам жоқ, оны просто сенде шатыстырып отыр. Шатыстырып отыр.